басыпты жеңіске көп жорығың. Тау тұлғаңды көргенде төбе шашы тікті ұрыпты дұшпанның ең зорының. Батыр бабам ел қорғап майдан ашқан, белін өзіп дұшпанның тайталасқан. Кеудесіне жеңілген жауларының ен салып та таңбадай тайға басқан. Сондықтан мына Уәлихан мырза тұрып қой, жақсы қызмет істеді, елдің азаматы. Сондықтан Уәлихан саған мынау Сүйініш бабаның ұрпақтарының атынан, мына қатысып отырған алаш азаматтарының атынан, 300-дің қатысып отырған азаматтардың атынан саған үлкен рахмет. Денің сау болсын, аман есен, бұл қызметті жақсылап істеп, маған осында үлкен бір миссия тапсырылды. Соны хабарлауға рұқсат етіңіздер. Сондықтан жаңадан ұсынып отырған азаматымыз Мамытұлы Нұржан Құрманбеков. Сондықтан мына орын берген азаматқа миллион рахмет. Жаңадан жұмысты қабылдап жатқан саған да миллион рахмет. Аман болыңдар, жақсы болыңдар, халықтың алғысына ие бола беріңдер. Аумин, Аллаху акбар. Айтқанда жүрейік дегенде болайық. Нұрекеңнің бастамасымен осы жерде енді күн кішкентай бір уақытсы келер, күз уақытсы ма, үлкен жиын өтеді. Жылда болатын жиын біраз болып тоқтап қалды. Нұреке, бірақ халқыңыз, еліңіз, руыңыз сіздің қасыңызда. Тек қана алға. Сүйеніштің ұрпағы барсыздар ма? Сүйеніш болып жүрген аймағына. Көріп жүрміз босаған киедісті, ал бүгін жетімдерді көріп тұрмыз. Асқақтатты атасы Сүйінішті, атамыз да қабірінде еркін жатар, ұрпақтар жасаса биік істі. Ай, Сүйініш бабамыздың кесенесі бұл күнде киелі орын құтқараған. Ұрпағы жылдосында басын қосып іргесін туыстықтың нықтабаған. Ағайын ниеттерін қабыл болып, бар тілек орындалсын жұрт қалаған. Атасына осылай ас береді, ботасынан жақсылық күткен адам. Ағайын тату болса ұрыс болар, еңбекте өрістеген жұмыс болар. Сыйласып алыс жақын жегжатыңмен тұрмысың күннен күнге дұрысталар. Тұрмысың күннен күнге дұрысталар.